Бәрimiz de балалықтың елінен келдік. Бала үшін ата-анасы аман болса көп бақыт керек емес ау. 5 жастамын. Анам қатты ауырды. Белгісіз ауру. Бала тапқаннан кейін бір сүлесоқ күйге түскен. Бір күні тіпті жүре алмай қалды. Дәрігерлер де шипа таппады. Әкем алып келген тәуіпте бас шайқады. Інімді кеудесіне тосады. Ол емшек сүтін құмарлана жұтады. Содан кейін кеудесін тіктегісі келгенімен дәрмені жоқ, сылқ құлайды. Ызаланып көз жасына ерік береді. Ақтөре-ау, мына балалардан жылы сөзіңді аямассың дейді көкеме. Қайнысы қосыла кемсең дейді. Айналайын, келші, маңдайынан ескейін, іні қарындастарыңа қарайлап жүр. Ағам айтқаны, жеңеше деп ол да еңкіл дейді. Қанша жерден кемпір шалдың баласы дегенмен өз шешесі өліп қалғанын білетін жаста. Енді оның орнына келген кісі хал үстінде жатыр. Әкем марқұм өте қатты еді. Ішінде не болып жатқанын кім білсін, сырт көзге сыр алдырмайтын. Бүгін қалайсың, сәл шыда, жазылып кетесің, шешемнен қал сұраған түрі. Бірақ алыс жақындығы сеп болады ау деген адамның бәріне жүгіріп жүр. Шешем де әкеме көп шағым жасамайтын. Оған айтқысы келгенін тікелей жеткізбей көкем айтады. Әкем естіп отырады ғой, сондағы тапсыратыны біздің жайымыз. Әбден берекетіміз кетті. Бәріміз қосылып жылаймыз. Ойын баласымыз ғой, кейде алысырақ кетіп қалсам, үйге жақындағанда жан жағымды барластырып қарап алатынмын. Құлағымды тосамын, жұрт жылап жатқан жоқ па деген қорқыныш. Үй жанына трактор келіп тоқтады. 70-ші жылдардағы ең мықты көлік. Кабинадан таудай болып нағашым түсті. Трактордың иесі ұлы, шешемнің інісі. Терешкіден нағашы атамның екі кемпірінің төбесі көрінді. Сабыр нағашым өте қатал, тізесі қатты адам еді жарықтық. Түрі өте сұсты, жұрт мінезін аңыз ғып айтатын. Қолдағы дәулет те адамның айдынын асырып тұрады ғой. Көңіл түспеген адаммен тіл табысуы қиын болатын. Қоғадай жапырылып күтіп алып жатқан қалың жұрттың ішінен әжеммен ғана амандасып қал жағдай сұрасты да үйге беттеді. Біз ілестік. Әжемнің етегіне оралып үйге кіре бергенде байқағаным, пеш түбінде жатқан шешем әкесін көріп басын көтергісі келіп еді. Атам тіпті оған қайырылған жоқ. Төрге озып молдас құрып қаққан қазықтай боп отыра қалды. Іле екі кемпір кірді. Шешелерін көргенде жеңешем дауыс салып жылады. Оған екі кемпірге қоса әжем, ағам мен екі апам, қарындасымыз бәріміз қосылып азан-қазан қылдық. Әй деген ызғарлы дауыс естілді бір кезде. Атам екен, әй, өшір үніңді. Өлетін болсаң балашағаның мазасын алмай жайыңа өл. Өліп жатқан жалғыз сен емессің. Шешем кенет тоқтай қалды. Екі кемпір де жымжырт болды. Бірте-бірте бәріміз де тынышталып едік. Әңгіме былай деді атам. Шықпаған жаннан үміт бар. Қызымды алып кетемін. Халін естіп отырмын, емдетемін. Алла жар болса тұрып кетер. Егер өліп қалып жатса, сүйек сенікі. Өзің көмесің деді сосын әкеме қанжыла қарап. Жүрелеп отырған әкем бас изеді. Ал онда жүрейік. Жүргенің несі? Қазан асылып жатыр ғой деді әжем абдырап. Оған уақыт жоқ құдағай. Ал қызды телешкеге салыңдар. Телешкенің үстіне сабан төселді. Оның үстіне киіз, сосын қабаттап көрпе жайылды. Сосын барып әкем шешемді көтеріп апарып жайғастырды. Нағашымның бәйбішесі інімді қолына алды. Бесікте орналастырылды. Сен қал деді атам. Шешемнің қасына отыруға ыңғайлана берген әкеме жалт бұрылып. Балашағаңа ие бол. Кесім сөз, қатал бұйрық. Әкем қипақтап жан-жағына қарады да телешкіден түсті. Трактор қозғалып кеткенде ғана еш шидық. Мен кенет ұмтыла беріп ем, әжем тас қылып ұстап алды да бауырына басты. Ал кеп жыла, мен ғана емес, бәріміз егілдік. Нағашымның ауылында бір дәрігер бар екен. Кәдімгі ауыл дәрігері, өзі атақты шипагердің тұқымы көрінеді. Мұсылмандық емді де қоса жүргізеді екен. Сабыраға, жағдай қиын, үш күн, егер болмаса Құдайдың ісі, көнесіз депті. Үш тәуліктен соң анам сүт сұрап ішіпті. Одан кейін асқа қараған. Әлгі дәрігердің айтуымен атам екі сиырын сатып, Мәскеуден дәрі алдырыпты. Алтай өткенде шешем үйге келді. Қайран нағашым, өлсең жайыңа өл деп ақырған кезінде қатты жек көріп кетіп ем. Жердің бетіндегі ең қатыгез адам боп көрінген. Сол кезде батыл әрекетке бармаса, анасыз қалады екенбіз ау. Қажет жерінде қатыгездікте, қаталдықта керек екен ау ә. Барлық баланың ата-анасы аман болсын. Бауыржан Бабажанұлы.